Muzaffar Әлімбаев балалар әдебиетінің бағбаны, қоғам қайраткері, ақын және жазушы, аудармашы. Ақынның көптеген туындылары әлемнің 20 тіліне аударылған және де атақты 180-ге жуық әннің сөзін жазған. Muzaffar Әлімбаев 1923 жылы 29 қазанда Павлодар облысы Шарбақты ауданындағы Марал ауылында дүниеге келген. Барша қазаққа Muzaffar атанса да жан жүрегі жылылықты өктіратын, қазақ дегенде ішке насын жерге қоятын. Ведучилищені бітірер шағында 18-ге толар толмас Muzaffar Әлімбаев соғысқа аттанды. Әскерден оралған соң 1948 жылы Пионер журналында поэзия бөлімін басқарады. Жазушы Ұлы Отан соғысының бірінші және екінші дәрежелі ордендерімен, Қазақ КСР жоғарғы кеңесінің құрмет грамотасымен және Отан орденімен марапатталған. Muzaffar Аймағамбетұлы тәуелсіз Қазақстан Республикасының тұңғыш әнұранының сөзін жазуға қатысқан ақындардың бірі.